қымбат көрермен, мына әсем көріністені қай жерде тұрғанымызды байқап, бағамдап отырған боларсыз. Иә, біз медиа спорт кешеніндеміз. Бүгін мұнда дәстүрлі түрде баспалдақ жарысы өтуде. Бір қызығы оған 7 жастан асқан әуесқойлардың барлығы қатысуға мүмкіндік алды. Олай болса қызықтың бәрі алда, біз бастаймыз. Халық арасында денсаулық баспалдақ аталып кеткен бұл орында дәстүрлі түрде спорттық сайыстар ұйымдастырылады. Мәселен, осыдан 2 жыл бұрын спортшылар Шыңғыс Байқашев пен Нияз Жанұзақов бір тәуліктің ішінде баспалдақпен 82 рет жүріп өтіп рекорд орнатқан еді. Ал биылғы марафонға 1000-нан аса өтініш түскен. Мысалы, бүгінгі демалыс күнде осы жарысқа келіп отырмыз. Әр жастар аралығында жарыс өтіп жатыр. Негізі бастама жақсы. Көптеген жастарда осы спортқа баулайды. Сюда пришла, чтобы поддержать свою. Бүгін бауырым Абзалды қолдауға келдім. Негізі мұнда шараға бірінші рет куә болдым. Өте қызық. Жарысқа жазылып қатыспағаным үшін өкініп отырған болмаса бәрі тамаша. Сайыскерлерге сәттілік тілеймін. Жарыс осымен 33-ші рет жалауын көтерді. Тіркелгендердің арасында жастардан бөлек қарттар да бар. Сондықтан қатысушылар жас ерекшелігіне қарай 4 кезең бойынша бақ сынады. Бәсеке әртүрлі арақашықтық бойынша өтеді. Әуелі 842 баспалдақты толық еңсеруге келген 18 бен 29 жас аралығында қатысушылардың додасын тамашалаймыз. Одан соң 16, 17 және 50 жастан жоғарылар 500, 11, 15 және 60-тан жоғарылар 200, 7, 10 және 70-тен асқандар 100 баспалдықты бағындыру керек. На 100 ступеней. Ұйымдастырушылар жеңімпаздарды анықтауда қателік жібермес үшін заманауи құралдардың көмегіне жүгінген. Әр қатысушының тіркеу нөміріндегі чиптер арқылы жарыс басталған сәттен аяқталғанға дейінгі уақытты автоматты түрде есептеп беретін жүйені қолданған. Сол арқылы олар жеңімпаздарды әр кезең бойынша жеке-жеке анықтады. 18 бен 29 жастағы ерлер арасында 5 минут көрсеткішпен Ержан Жанарстанов бірінші орынды иеленсе, әйелдер арасында Валентина Нұрахметова 7 минут көрсеткішпен үздік атанды. Ал Ержан, енді бірінші орын алғаныңызбен құттықтаймыз. Алған әсеріңізбен, көңіл күйіңізбен бөлісіңіз. Рахмет. Настроение хорошее. Көңіл күй өте жақсы. Шара тамаша өтті. Барлығы ұнады. Негізі өзім 2015 жылдан бері тұрақты түрде осы жарысқа қатысамын. Бүгін бағымыз жанды. Бүгінгі сайысқа қатысқаныма мен дән ризамын. 842 баспалдақты жүгіріп өту оңай емес әрине. Ол көп адамның қолынан келе бермейді. Сондықтан барлығына алғыс айтамын. Жеңісті күндер көп болсын. Шапшаңдық әрі төзімділік сынды қасиеттерді шыңдап, спортқа деген қызығушылықты арттыратын тартысқа толы сайыста топ жарғандар жүлделі орындар мен бағалы сыйлықтарға ие болды.